Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге ауызда еритін өте дәмді болып шығатын ұйғыр самсасының рецептін ұсынатын боламын. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге үйреніп алыңыздар. Тапсырысқа жасайтын керемет самсалардың бірі. Және каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қасындағы қоңырау батырмасын басып қоюды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастаймыз. Бізге ең әуелі қаймақ қажет. Қаймақтың үстіне тұзымызды саламыз, үстіне суды құямыз және 2 жұмыртқаны салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Барлығы бірігіп, дұрыс масса болуы қажет. Асықпай араластырып аламыз. Енді алдын ала ұнымызды електен өткізіп аламыз. Ұнның үстіне сары майды саламыз. Сары майды, қатты сары майды теркадан өткізіп салсаңыздар да болады. Менде жұмсақ болғаннан кейін осылай салып, қолымызбен жақсылап араластырып, ұсақтап крошка жасап алатын боламыз. Қатты мұжғылаудың да қажеті жоқ, жай ғана араластырсақ болғаны. Мінекей бізде осындай крошка дайын болды. Енді осының үстіне қаймақты массамызды құямыз және қолымызбен асықпай араластыра отырып қамырымызды илейтін боламыз. Ешқандай мұжғылап, қатты күш салмаңыздар, жай ғана араластырып бізде осындай қамырымызды жасап аламыз. Құрамындағы заттарын описание бөліміне қалдырамын, төменнен қарасаңыздар болады. Мінекей бізде осындай қамыр пайда болды, асықпаймыз, жұмсақ қамыр болады, қатты мұжғылаудың да қажеті жоқ. Дәл осындай жұмсақ, қолға жабысатын масса қамыр болады. Енді осы қамырымызды алып, осылай домалақтап алып, маечкаға салып аламыз да, холодильникке бір 40 минут шамасында морозильникке, міндетті түрде морозильникке салып алатын боламыз. Морозильникке салып болғаннан кейін қамырымызды теңдей етіп 2 бөлікке бөлеміз. Яғни бізде 2 жуаламыз пайда болды. Енді шетінен алып, алғашында осылай қолдың көмегімен домалақ қылып аламыз. Кейіннен оқтаудың көмегімен осылай барынша домалақ қыламыз. Содан соң барып ұнымызды себе отырып, оқтауға орап отырып жаятын боламыз. Қатты салмақ салмай-ақ оқтаудың жай баса отырып қамырымызды жаямыз. Біздің қамырымыз өте жұмсақ, өте нәзік болады. Бізге ең бастысы қамырымыз жұқа болғаны дұрыс, домалақ формасы маңызды емес. Сондықтан міндетті түрде барынша жұқа қылып жайып алыңыздар. Жұқа қылып жайылған қамырдың үстіне сары майымызды, ерітілген сары майымызды осылай жағып шығатын боламыз. Бүкіл барлық жеріне тигізуіміз қажет, сондықтан дәл видеодағыдай жасаңыздар, сол кезде бүкіл жеріне тиетін болады. Сары майдың пайызы 72-ден жоғары болса, бізде сапалы сары май болады, сондықтан 72%-дан жоғарысын пайдаланыңыздар. Мінекей барлық жеріне жайып болған, барлық жеріне тегізіп болғаннан кейін, оның үстіне жайылған екінші қамырды саламыз. Содан соң тағы да сары майымызды жағып аламыз. Міндетті түрде сары майды жақсылап жағып шығыңыздар. Достар, менің каналымда түрлі тағамдардың, түрлі тәттілердің рецептісі бар. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қазақша контентті қолдап, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сары май жағып болғаннан кейін, мінекей дәл видеодағыдай қамырымызды орап шығатын боламыз. Бұл қамыр басқа қамырларға қарағанша өзгеше жұмсақ, өзгеше керемет, сарылығы да барлық жағынан өзгеше болып тұрады. Енді қамырды теңдей етіп бөліп алып, маечкаға салып, тағы да бір жарты сағат көлемінде морозильникке салып алатын боламыз. Ал оған дейін начинкамызды дайындаймыз. Менде тартылған ет, үстіне пияз салдым, тұз қалауларыңыз бойынша қара бұрыш салып, жақсылап араластырып аламыз. Начинка өз қалауларыңыз бойынша. Мінекей барлығын жақсылап дайындап аламыз. Ал оған дейін біздің қамырымыз да дайын болды. Қамырларымызды қараңыздар, аралары қатпарлы болып шықты. Енді біздің самсаларымыз бірдей болып, әдемі болып шығу үшін самсаларымызды таразыға өлшеп аламыз. 30-35 граммнан салып аламыз. Сол кезде самсаларымыз бірдей болып шығады. Дәл осылай жасап, сіздер тапсырыс алсаңыздар да болады. Сол кезде бізде осы барлық қамырмен бізде 40-45 штук шамасында самсаларымыз шығады. Енді қамырымызды жұқа қылып жайып аламыз. Арасына начинкамызды барынша толтырып саламыз және видеодағыдай шет-шетін басып шығамыз да өріп шығатын боламыз. Яғни самсаларымызды жақсылап түйіп алатын боламыз.
Мінекей, өте әдемі болды. Сіздерге барынша түсінікті болу үшін тағы да қайталап көрсетемін. Жақсылап жұқа қылып жайып, арасына начинкамызды салып, дәл видеодағыдай түйіп алатын боламыз. Басында түйілуі қиын болып көрінгенмен кейіннен қолдарыңыз үйреніп кетеді, сондықтан қайта-қайта жасай беріңіздер. Енді самсамызды жасап болғаннан кейін бетіне жұмыртқаның сарысын жағып аламыз. Содан соң күнжітімізді себеміз. Осы уақытта пешімізді алдын ала қыздырып қоямыз. Қызып тұрған пеште 200 градуста қызарғанша пісіріп алатын боламыз. Мінекей достар, осымен біздің самсаларымыз дайын болып шықты. Қараңыздар, біркелкі қып-қызыл өте әдемі болып шықты. Қалауларыңыз бойынша дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Міндетті түрде дәл осы менің рецептіммен жазап көріңіздер. Қазіргі кезде сатылымда жүрген мастер-класстардан берілген самсалардың бірі, сондықтан міндетті түрде тегін мастер-класты пайдаланыңыздар. Өте дәмді болып шығады. Отбасыларыңызды қуантыңыздар, немесе тапсырысқа жасап, табыс көзіне айналдырыңыздар. Видеоны толықтай қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Нұрия Амангелі. Келесі видеода жолыққанша сау болыңыздар.